Әл-Фараби білім мектебінде үздік педагог 2024 байқауы өтті. Мектепішілік сайысқа оқу ордасының білікті ұстаздары қатысып, өз өнерін ортаға салды. Бес кезеңнен тұратын байқауда мұғалімдер шығармашылық пен шеберлік әдісі бойынша бақ сынады. Байқаудың мақсаты мұғалімдердің шығармашылық мүмкіндігін аша отырып, педагог мамандардың мәртебесін көтеру және кәсіби қызметінде жоғарғы жетістіктерге ынталандыру. Қатысушылар 7 ұлағатты ұстазымыз. Олар өздерінің өнерлерін және де осы уақытқа дейінгі жинаған тәжірибелерімен бөліседі. Яғни мектебімізде жас мамандарға үлгі боларлықтай өнегелерін және тәжірибелерімен бөлісіп, дағдыларын көрсетпекші. Әл-Фараби білім мектебінің мұғалімі Роза Асылбаева білім саласында жүргеніне 34 жыл болыпты. Ол осы аралықта түрлі байқауларға қатысып жеңімпаз атанған. Үздік педагог сайысында жеңіске жететініне сенімді. Мектептің ары да жаны да мұғалім. Мұғалім қаншалықты өнегелі, өнерлі болса, шәкіртте өрелі болады. Біздің бүгінгі сайысқа қатысып жатқан ұстаздарымыз тәжірибелі ұстаздар. Өз қабілеттерін, шығармашылық жұмыстарын көрсетеді. Сондықтан әріптестеріме сәттілік білдіремін. Байқау 5 кезеңнен тұрады. Алдымен ұстаздар өздерін таныстырып, ережеге сай берілген барлық кезеңнің талаптарын орындайды. Педагогикалық шеберлігін жан-жақты таныта білгендер қазылар алқасының жоғары балына ие болды. Қазіргі жарысқа қатысушылар, біздің үздік педагогтар, олардың өнерлері өте жақсы. Және де әрқайсысы бірінен бірі асып түсуде. Әрқайсысы өте үлкен тәжірибелі мамандар екені көрініп тұр. Және де қазір таңда жаңашылдық, және де жаңа инновация қолдану арқылы біздің ұстаздар өздерінің мамандығының жаңа қырларын ашу түсуде. Әл-Фараби білім мектебіне биыл 5 жыл толып отыр. Осы аралықта білім ұясының ұстаздары арасында түрлі байқаулар ұйымдастырылып келеді. Ал үздік педагог сайысы дәстүрлі түрде өтеді. Нұрлан Пайызов, Нұрберік Тұрғын, Диана Алиқызы, жаңалықтар.